5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына ұлттық құраманан 200 спортшы қатысады. Қазір садақ ату секциясы бойынша Алматы облысында оқу жаттығу жүргізіліп жатыр. Дүбірлі дода елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылмақ. Көшпенділер ойындары бағдарламасына 20 спорт түрі енгізілді. Соның 10 шақтысы қазақтың ұлттық спорты. Атап айтсақ, көкпар, теңгелу, жамба ату, аударыспақ, тоғызқұмалақ және құсбегілік пен бәйге де бар. Сондай-ақ 360-ға жуық төреші бекітілді. Еске сала кетейік, дүниежүзілік көшпенділер ойыны 2 жылда 1 рет ұйымдастырылады. Осыған дейін Қырғызстанда 3 рет, Түркияда 1 рет өткен. Дүниежүзілік көшпенділердің арқасында үлкен дем беріп, жаңа деңгейге осы өзіміздің жергілікті азаматтарымыздың ішінде үгіт-насихаттау жүргізіп, негізі осы көшпенділер ойындарының мақсаттарының бірі біздің ұлттық спорттағы спортшыларымызды осы әлемге әйгілі ету, әрине бірінші өзіміздің арамызда барлығы таныстыру, өзіміздің халыққа және оларды осы әлемдік рейтингке осы басқа да олимпиадалардың спортшылары ретінде бүкіл халық таныса деген мақсаттарымыздың бірі бар.